Мына жерде санай берсем жетпейтін секілді. Өте әдемі шыққан. Қараңыздар, қымбатты көрермен. Керемет әуезденнен соң мынандай керемет көлікке тап болдым енді. Қараңыздар, көрсең көз тоймайды. Әрине, бұны тігу де екінің бірінің қолынан келе бермейтіндігі сөзсіз, арнайы мамандар тікпесе. Енді дәл қазір бұнды тіккен дизайнер, қолөнер шебері дәл қазір біздің жанымызда, студияда бізге арнайы қонақ болып келді. Таныс болыңыздар, Фируза Жұмабекқызы. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Таңды қалай атырдыңыз? Әдеттегідей ерекше атырдыңыз ғой бүгін күнді. Иә, өте керемет, рахмет. Таңым өте әдемі атты. Жалпы енді көлік арнайы тігедігіз, арнайы тігетін орын бар ма сізде? Иә, арнайы тігетін ательем бар. Сол жақта дайындап шығарамыз. Арнайы тапсырыспен. Арнайы тапсырыспен. Дәл осындай әдемі қыз келіншектерге арналған киімдерді тігесіздер. Қалай аталады? Ательенің аты Фера Ательер, өзімнің атымды арнайы қойған. Фирузаны заманауи үлгіде, заманауи атаумен, яғни атадық деп айтуға болады. Иә, дәл солай. Өте керемет. Ашылғаны қанша жылдың жүзі болды? Жыл болған жоқ, мен бірақ тігінмен айналысып жатқаныма 3 жылдай болды. Ательені ашқаныма 9 ай шамасы. Демек, бір жылдығын алдағы уақытта тойлайды екен біз ғой, Фируза. Иә, Алла қаласа. Арнайы осы конструктор модельер мамандығын бітіргенмін. Солай арманымды жүзеге асыруды үстіндемін. Өте жақсы. Енді бүгін біздің арнайы студиямызға керемет көйлектерді алып келген екенсің. Енді қарап отырсам, кез келген қыздың арманы дәл осындай көйлектер қазіргі таңда сұранысқа өте ие деп айтуға болады. Онымен қоса қазіргі таңда енді қыздарымыз тұрмысқа шыға қалса, дәл осындай жаңағы сыртқы камзолымен бірге алып барады. Қазақи, етек ұзын. Иә, дұрыс айтасың. Барлық жері жабық, жаңағы өзіндік әдемі нымшасымен әдемі тігілген екен. Ал енді бұлардың барлығын тігу үшін арнайы уақытты қажет ететіндігі сөзсіз. Иә. Иә. Бір көйлекті тігу үшін саған қанша уақыт кетеді? Бір көйлекті тігу үшін негізі бір күн маған өзіме жетеді. Егер де примерка, яғни ол кісі тапсырыс берсе, 3 күн, 5 күннің арасында дайындап береміз. Демек, 3 күн, 5 күннің арасында дәл осындай әдемі көйлектерді шығаруға болады. Ал сұраныс қазіргі таңда қалай болып жатыр? Қазіргі таңда өте жақсы, қолдан тігілген киімдерге сұраныс өте жақсы. Себебі қыздар өзінің қалауын кейде нарықтағы неде таппайды, және соны тіктіруге тура келеді. Солай бізге хабарласады. Жалпы бұл енді көйлектердің дизайнын кім айналысады? Көйлектердің дизайнымен өзім айналысамын. Ол кісілерге өзімнің ақыл-кеңестерімді айтамын. Сізді кемшіліктер болса, соны жасырудың етегі ұзын немесе қысқа етіп, принттерін, көйлектер, матаның принттерін таңдауға көмектесемін. Қазір трендте болып жатқан. Бір адам толық болады, бірақ өзін жасырғысы келеді. Кейде адам арық болып, ол кішкене өзін етті қылып көрсеткісі келеді. Әртүрлі. Сондай жандар көптеп келеді деп айтуға болады. Бірақ идеяны дизайнер болғаннан кейін бір ерекше дизайнда тігу үшін идея көп қажет болады адамға. Ал оны қайдан аламыз? Мен өзім шабытты, осы уақытқа дейін білім алдым, адамдармен жұмыс жасадым. Сол өзіме шабыт келеді, сурет салу арқылы, телефоннан шетелдің модельдерін көріп, солардың киімдерін көзіме түртіп алам, өзіме түртіп алам. Солай оларға ұсынып дүние шығарады. Енді бүгін біздің қонақжай студиямызға да арнайы өзімнің тік келген көйлегіммен келдің, солай? Иә, дәл солай өзімнің тік келген көйлегіммен келдім. Жалпы енді қазір өзіңіз білесіздер, адам келген кезде бірінші сапалы ма, сапасыз ба, соған қарайды. Сіз арнайы матаны қайдан аласыз болған көйлекті? Матаны бізге тапсырыспен Турциядан, Дубай елінен,
және де қазір Корея елінен де келіп жатыр. Солай матаны таңдап аламыз. Демек, сапалы жаңағы шикізаттарды шет елдерден алдыртастар, өте жақсы. Дегенмен де енді бізде мерекелер жақындағанда ұлттық киімге деген бір сұраныс арта түсетіндігі сөзсіз. Дегенмен ұлттық киімді де сіз тек қана дәл осындай көйлектер емес, қазақша нақыштағы киімдерді де тігесіз. Сұраныс қалай болып жатыр? Қайдан тапсырыс көптеп түседі? Қазақша нақыш көйлектеріне көбінесе ұзатылатын қыздар тапсырыс береді. Одан бөлек шоу-бизнес, тойда ән айтатын кісілер бізге өздері хабарласады. Маған осындай оюмен болса, етегі, түсі осындай болса, біз солай келісіп, бірге дизайн ұйымдастырып, дайындап шығарамыз. Ол кісілерге ұнап, киіп. Рахмет, айтып жатқан бар дейсіп қой. Жалпы енді көйлекке ою салу сізге қиындық тудырмай ма? Негіз қазақта неше түрлі оюлар бар, әрқайсысының өз тарихы бар. Жоқ, қиындық тудырмайды. Қазір суретін салу арқылы оны тоқып шығарамыз. Қолмен, әр тасы қолмен тоқылады. Ешқандай қиындық тудырмайды. Әсіресе, тастармен безендірген кезде ол жаңағы уақыт алатындығы сөзсізде. Оған да шыдамдылық, сабырлық, төзімділік адамға қажет. Иә, дәл солай. Өте жақсы. Жалпы енді Айда көліктер саған жарасатын секілді осы көліктер әдемі. Әрине. Маған жараспайтын секілді сол көліктер. Көрерменге көрсете өтейін енді Фирузаның қолынан шыққан дүниелер. Фируза қазіргі таңда байқасаңыздар өзі ғана, өзі кезінде шәкірт болса, қазіргі таңда өзі шәкірт тәрбиелеп отқан жайы бар, осы тұрғыда да Фируза айта өтсең. Қанша шәкірт тәрбиелеп жатсыз қазіргі таңда? Қазір жеке сабақ беремін. Сабаққа жазылғаннан кейін ол өзіне нөлден бастап тігінді үйреніп шығады. Жалпы енді жұмыс орнында қанша адам жұмыс жасайды қазіргі таңда? Жұмыс орнымызда 4-5 шақты адам процентке отырып тігінмен айналысады, яғни заказдар қабылдайды, клиенттермен жұмыс жасайды. Жалпы енді бір айда қаншаға жуық көйлек тігіп шығасыздар? 25-28 шақты. Бәрін үлгересіздер ме? Кейде өзім түнге дейін қалып тігіп қалатын кездерім жиі болады. Сол кісіге тапсырысын, аманатын орындап беру үшін. Керемет. Ал енді Фируза, нәгімдерге тоқталып өтсем, бұл қалай аталады? Артында жаңағы арқып көрсету тұрғыда да істелінген екен, байқасақ. Иә, белін қысып тұратын. Бұлар кәжекейлер қазақи үлгіде тігілген, түсі қазірге сай, өте әдемі. Материалы да, бұл біздің қазақи материалымыз, байқасаңыздар, кәжекей деп аталады. Қазіргі осы күз айына киюге өте ыңғайлы, жылы болатындығы сөзсіз. Сонымен бірге бұны кез келген шалбар менде, жаңағы белдемшелермен де киюге болады, өте жақсы. Сонымен бірге маған шында да ақтысын айт, өзің киіп келген секілді. Мұнда тағы да бір көйлек қалып қойды, көрерменге көрсетейін. Берді алып келгеннен кейін Фирузаның міні. Енді бұл көйлектердің де өзіндік салмағы бар. Фируза, айтайықшы. Мына жағының барлығы ақ тастармен, яғни көмкерілген екен. Міне. Расында дәл осылай қыздарымыз айналып тұрып билеуге болады. Өте жақсы. Енді тапсырыс қай жақтардан болып жатыр? Біздің өзге өңірлерден тапсырыстар түсе ме? Әсіресе біздің батыс Қазақстанда ұлттық киімге деген сұраныс өте жоғары. Я басқа қалалардан да тапсырыс түседі. Алматы, Астанаға тапсырыстарымызды жіберіп жатамыз. Және де Ақтөбе қаласынан қазақи
көйлек пен шапандар тапсырыс беріп жатады. Ол кісілерге телефон арқылы хабарласып, өлшемдерін алып, бірге телефонда матасын көрсетіп, моделін ұйымдастырып, тігіп беріп, рахметін алып жатамыз. Жалпы енді бізді көріп отырған көрермендеріміз сіздердің жұмыс орындарыңызды қайдан табады? Біздің жұмыс орын Байтұрсынова 20-да орналасқан торговый центр Арман Сити. Инстаграм желісінде де арнайы парақшаларыңыз бар ма? Иә, арнайы парақшалар бар. Енді Фируза әлгінде өзің дәріс беремін деп айтып өтіп қалдың, не? Өте керемет. Әрине, бұл қуантарлық жағдай. Жаста болса бас болып, қазіргі таңда дәріс беріп жүрсің. Бірақ дегенмен кейде өзге өңірлерден қатсам дейтін жандар болып қалса, олар бұл жаққа келе алмай қалса, онлайн форматта да сабақ жүргізесің? Ол менің жоспарымда бар, онлайн форматта жүргізу. Маған Алматы, басқа қаладан хабарласады, сізге қатысқым келеді, сізді алып қалдым, сіз сияқты көлік тіккім келеді деп. Өкінішке орай ол кісілермен байланыс алмаймын, себебі олар Шымкентке келе алмайды, мен ол жаққа бара алмаймын. Солай, енді Құдай қаласа шығады, онлайн формат жоспарымда бар. Қазіргі тек Шымкент қаласы мен Түркістан облысы бойынша офлайн форматта, яғни дәріс беру үстіндес. Ал өзге өңірлерде алдағы уақытта, яғни онлайн форматта, яғни сабақ беру жоспарда бар, е? Өте жақсы. Алда қандай жоспарлар бар, одан бөлек? Мен негізі үлкен цех ашамын, Құдай қаласа. Ол жақта саны көп киімдер тігумен айналысатын боламын. Нық қадаммен барудан. Ал енді өзіңе бірден бір қолдау білдіріп жатқан жандар да бар шығар. Қасымдағы достарым да, ата-анам барлығы, бауырларым көмектеседі. Қолдауын білдіріп, әпкелерім де. Әрине, адамның бір өзі бұндай жаңағы үлкен жетіске жету де оңай емес екендігі сөзсіз. Әрине, ата-ананың қолдауы, достардың қолдауы қашанда керек. Өте жақсы. Енді бұдан бөлек, бұл тек қана қыз азаматшаларға арналған киімдер, ер азаматтарға арналған киімдерді шығару жоспарда бар ма? Иә, ол да жоспарда бар. Яғни дизайнерлік костюмдер, дизайнерлік рубашкалар. Бірақ біз тапсырыс қабылдап, ол кісілерге рубашканың барлығын тігіп береміз. Бірақ әлі дайын киімдер шыққан жоқ. Бірақ жоспарда бар. Ал егер де жаңағы тапсырыс келіп жатқан жағдайда ғана бересіздер, ал өздіктеріңізден жаңағы ер азаматтардың киімін тігу дәл қазіргі жоспарда жоқ. Алдағы жоспардың еншісінде бар, иә? Жоспардың еншісінде. Солай айтуға болады. Әрине, енді бізге берілген уақытта өз мәресіне таяды, Фируза. Сәрсенбінің сәтінде өзіңнің әдемі ақ тілегіңді тыңдасақ. Барша көрермендерге күндеріңіз сәтті өтсін. Армандарыңызды орындауда еңбек етуден тайынбаңыздар. Барлығыңызға жақсылық тілеймін. Сау болыңыздар. Иә, армандау керек, сонда ғана арман мақсаттың барлығы орындалады, Фируза, солай ғой. Ал енді дәл қазір әлгінде мен көрерменге айтқан болатынмын, Фирузаның көйлегі. Міне, бір айналып көрсетіп қойсаң көрерменге. Расында да өте әдемі шыққан енді Фируза, алтындай уақытыңды бөліп, арнайы сұхбат бергеніңнен кейін алғыс білдіремін. Қымбатты көрермен, бізде қонақта болған қолөнер шебері, дизайнер Фируза Жұмабекқызы болатын. Ал біз хабарымызды Дәрбек әрмен қарай өлеткен әсем әнімен жалғастырамыз. Әрбір шаңырақта оңтүстік арнасы қосулы болсын. Thank you.